қайырлы күн оқырмандар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қараңғылық басқан қаланың тыныштығын қашырып есіктен шыға сала көмектесіңдер деп айғайлады қырсыққанда жақын маңда тірі жан жоқ пәтерлерден сансыз сәулелер жарқырап тұрса дағы бірі көмекке келе алмас келгеннің өзінде де олар жетіп үлгергенше жемтігін қуған қасқырдай қанішер қуып жеткен бойда бауыздап өлтіретіні анық Құдай берген екі аяғынан басқа тірі жанға сенім арта түсінгенде нәзік талдырмаш денесіне тылсымнан күш дарығандай алды артына қарамай зымырай жөнелді ол қазір кеудесіне сыймай соққан жүрегінің дүрсілін ғана естіп келеді құрбысының қансырып жатқан бейнесі мен қанішердің қанталаған отты көздері көз алдынан кетер емес артына бұрылып қарауға жүрегі дауаламады бірақ оның ілесіп келе жатқан бойындағы күші сарқылып барған сайын жүрісі баяулап бара жатыр еркіне бағынудан қалған аяқтарына қиыршық тастар батып суықтан жансыздана бастағанда ғана пәтерден жалаң аяқ жүгіріп шыққаны есіне түскендей оны елейтінде шама бар ма сәл шыдаса жолға шығып көмек қолым созар адамдарға да кезігемін деген ойдан үміті оты қайта тұтанды он шақты қадам жерде тұрған көше шамдары дәл бір қалың қараңғылықтан алып шығар жарық күннің нұрлы сәулесіндей көрінді оған жетім ау деген шақта суық қол білегінен шап беріп ұстап алды үш күн бұрын еңгезердей инспектор полиция департаментінің ғимаратына жедел басып кірді де кабинетінің есігін жылға ашты Әртестері де дайын отыр екен ду қол шапалақпен қарсы алған тұс түст тұстан мақтау айтып дәл бір өздері қанды қол қылмыскерді ұстағандай мәре сәре қызметкерлердің арасындағы ең беделді ең тәжірибелі саналатын мұратты арқасынан қағып өзімнің шәкіртім ғой деп мақтанып қояды жеңісіңді жумаймыз ба бұның өзі де жеңіс емес пе тергеушінің өмірі сол қылмыскермен айқасып жүргені қашанда бұл дәу тайсоннан кем соқпайды деп садуақас әртестерін бір күлдіріп алды жарайды енді қызар кеттің ғой тіпті тұмсығын бұзғанын өтірік емес қой бала күнімде боксқа қатысқаным бар бірақ тайсонға жету қайда қызарақтап ұялып қалды осы ортада шені жоғары асхат сөзге араласып тиісе бермеңдер енді оданда мейрамханаға барып отырайық дегені сол еді телефоны безілдеп қоя берді иә yeah, тыңдап тұрмын деді сөзін бөлген адамда жақтырмағандай тем сөйлеп артынша қабағы түйіліп жайдары жүзі суып кеткеніне мұраттан өзгелер мән берген жоқ бір бірімен қалжыңдасып улап шулап мейрамханаға жиналуда әй сен қайда барасың деді мұрат жазба кітапшасымен қаламын түгендеп көлігінің кілтін іздеп әуре сарсаңға түскен асхатқа қарап шахристан шағын ауданында жас жігіттің мәйітін тауыпты шұғыл түрде оқиға орнына жетуім керек құдай ай қайда қойып едім кілтті қайда қайда кетті керек кезде ылғи осылай жоғалып кетеді екен ой ақымақ басымай, папкалардың астына көміліп қалыпты ғой ал жақсы жігіттер жұмыс күтіп тұрмайды менсіз тойлай беріңдер әрине асхаттай әртестеріңсіз отырыс аса қызық бола қоймас деп риясыз жымиып шығып кетті қызыл лентаны үзіп жіберердей көруге талпынып жатқан сығылысқан халық асхат көліктен түсе салысымен адамдарды итеріп асыға басып мәйіттің қасына жетті 24-25 жас шамасындағы жас жігіт шалқасынан жатыр жақындай келе аңғарды пышақ жүрік тұсына жақын қадалған екен өңі қуқыл тартып денесі қатайып кеткеніне қарағанда өлгеніне екі үш сағат өткен бірінші болып оқиға орнына келген лейтенант жағдайды баяндауға кірісіп кетті қансырап жатқан жерінен ең бірінші болып дүкенге кештеге шыққан көрші әйел тапқан екен. Марқым ол кезде әлі де тірі болыпты бірақ өз қанына өзі шашалып жөнді еш нәрсе айта алмай өліп кеткен көрінеді ол әйел қайда деді асхат медициналық қолғаппен мүрдедегі жарақатты зерделеп жатып әне жедел жәрдем көлігінде отыр өлген адамды бұрын көрмегеннен болар милицияға хабарласуға ғана шамасы жетті саусақ іздері бар ма екен із қалдырмаған марқұмның аты жөнін анықтадыңдар ма әмиянында жеке төлқұжаты болды аты жөні осмарлен қуанышұлы мың тоғыз осы көп қабатты үйлердің бірінде тұрады туысқандарына хабарладыңдар ма әке шешесі екі жыл бұрын жол апатынан көз жалғыз қарындасы бар түсінікті заттары түгел екен әмиянында ақша бар ма көк тиын жоқ асхат мәйітті тапқан әйелмен сөйлесейін деп жедел жәрдемге бет алды әйелдің екі көзі домбығып көп жылағаннан өңі қуарып тірі өліктей отыр мақұмды тапқан сіз бе жағдайды тағы бір мәрте баяндап беріңізші мен сүт алайын деп дүкенге бара жатқанмын кенет тіз қатар тізілген көліктердің арасынан ыңырсып қиналған адамның дауысы естілді қарасам біздің марлен қансырап жатыр екен көз жасын ұстай алмай жылап жіберді сабыр сақтаңыз ол сізге не айтты тілге келе алалмады ғой байқұс бала деді ігі кемсеңдеп әр сөзін баладай буын буынға бөліп үй үшін жақсы танушы ме едіңіз бұрын біреумен керісіп беті көгеріп келетін кездері болып пе ой мен қайдан білемін таң атқаннан қара кешке дейін қызметте бір кешкі уақытта анда санда көріп қалғаным болмаса аса араласпаймыз оданша қарындасынан сұраңыздар әне өзі де келді деп қызыл пальто киген келбеті келісті бой жеткенді нұсқады екі адам қолтығынан сүйіп тұр екен асхат қасына жете бере қайғылы хабарды көтер алмай қыз есінен танып қалды Камила, ағаңыз жайлы қандай адам еді қастандық жасайтындай дұшпандары болды ма кімдермен жақсы араласты достары әріптестері бәрін түгелдей атап шығыңыз жаман не жақсы болса да қанына сіңген әдеттерін жіпке тізіп берсеңіз кейде маңызды емес боп көрінген детальдардың өзі қылмысты ашуға септігін тигізеді марлен өте жақсы адам болатын жаман әдеттері жоқ достары көп еді былтырдан бері жан құрбым дианамен кездесіп жүретін оған үйленуге ұсыныс жасамаймын деп жүзікте сатып алып қойған ал кеше сөйлеспедіңіз бе жоқ ол жұмысқа таң атпай кетеді ылғи соңғы уақыттары жүріс тұрсында өзгешілік байқалды ма біреумен сөзге келіп деген сияқты жоқ бірақ өткен аптада диананың досымен соқтығысып қалған аты кім қайдан шыққан жігіт төбелесуіне не себеп болды махаббат қызға талас кезекті драма любовный треугольник деген атпен кітап жазып шығатындай шымшытырыққа толы оқиға үш бұрын қайдан екені белгісіз әлгі жігіт пайда болып құрбымның артынан қалмай қойғаны ақыры марленмен төбелесіп тынды қызғаныштың тілінде шоқ ұртында мұз екені мәлім естуімше ол дәрігер қалалық емханада жұмыс істейді қандай адам екенін білгілеріңіз келсе айтайын нағыз суайттың өзі көрген қыздардың бәріне көз салатын қызқұмар өркөкірек біреу түрмеден қашып шыққан қанды қол қылмыскер десе таңғалмас едім түрі де соған келеді бір көргеннен ұнатпадым кенет бойын ашу ыза кернеп айғайлап жіберді қарғыс атқыр егер өлтірген сол оңбаған болса жердің түбіне түсіп кетсе жазасын беремін сабыр сақтаңыз жазалауды бізге қалдырыңыз құрбыңызды да жауапқа алу керек сияқты келесі қояр сұрағым болды бұдан ары шыдай алмаймын деп көз жасын іркіп әрең ұстап отырған Камила жылап жіберді көз жасын сүртіп отырып дірілдеген қолдарын әрең егеріп, құрбысының номерін жазды айып етпеңіз әрине бірақ кеше кешке қайда болғаныңызды сұрауға мәжбүрмін жұмыста меңгеруші тексеріс келеді деп құжаттарды ретке келтіруді тапсырды полициядан хабарласқан соң жұмысымды тастап келдім түсінікті келгеніңіз үшін рахмет сізді қызметкерлеріміз үйіңізге жеткізіп салады мынандай халде көлік жүргізу қауіпті қылмыскерді табамын деп уәде бересіз ғой деді есіктен шығып бара жатып иә уәде беремін деп қызды шығарып салған соң есікті ашып дәліздің арғы бетіндегі жігітке дауыстады садуақас бері кел саған тапсырма бар мына нөмірге хабарласып диананы шақырда, қалалық емханада ғазиз деген дәрігер жұмыс істей анықтап біл жеке басы жайында толық ақпарат жина тездет ал сен не істеп жүрсің мұнда деп сұрады мұратты көрген бойда көмектесейін деп келдім істі дұрыс жүргізіп жатқан жоқсың негізі шаруаң болмасын деді ызалана бұл маған тапсырылған жұмыс араласпа жетімдер үйінде өскенін білмейтініңе бәс кемін. білемін сонша ақымақ санайсың ба ендеше неге қарындасынан ағасымен арақатнасы жайлы сұрамадың үй мейрамхана қымбат көліктер кімнің атына жазылғанын анықтау керек бәлкім мұраға таласқа түспес үшін өлтірген шығар тексеріп қойдым деді асхат көкірегін керіп туғанның орны бөлек әке шешесі бар мүлікті қыздың атына жасып кетіпті марлинге оның қажеті де болмаған бай асыраушыларының арқасында шетелде оқып өз бизнесін ашып білдей бір компания басқарға. жиған табысы қарындасынан сәл кем демесең шалқып өмір сүруге жетерлік дегенмен дәрігер жігіт тонап кетті дегенге сенбейтін шығарсың ақшасын қалтасына басып кетпесе де өлтірді деуге негіз бар сезімге шырмалған ғашық адам не істемейді ал ұры қарылар онсызда толып жатыр қансырап жатқан бай жігітті көріп ойланбастан әмияндағы қомақты қаржына жымқырып кеткен қиын түгі жоқ екі үш күннің ішінде ақысты прокуратураға жіберіп қалармыз. асхаттың күдігі расқа айналғандай садуақас та жайсыз хабарды жеткізді дәрігер жігіт кеше аяғасынан уақытша демалыс алып қаладан кетіп қалған екен тергеушінің бұйрығы бойынша барлық милиция бекеттеріне күдіктінің фото суретін жіберіп қатан қадағалау жүргізіле бастады қылмыскерді қолға түсіру ғана қалды деп қабілетіне күмәнданған мұраттың бетіне мырс етіп күлді осымен 15 жыл бойы екеуі бір институтта білім алып бір мекемеде қызмет істеп тайталасып келеді атақ пен абырой соңғы тамшысына дейін мұратқа бұйырғанын іштей қызғанатын мені мазақ қылғандай көмегін ұсынып тұр істі дұрыс жүргізбей жатсың деп әкіреңдейді тіптен қара да тұр әлі ақ абыройымды асқақтататын талай қылмысты ашамын деді іштей асхат екі сағаттан соң орта бойлы қыпша бел қолаң шашты ару көптің назарын өзіне аударып кербез басып кабинетке кірді Бекештің ақшыл өңі одан бетер қуарып кеткені бірден байқалып тұр гауһар тасты жүзік тағылған саусағымен шашын ақырын құлағына қайырып жатып басын изеп амандасты тұнық ботадай көздермен отырғандарды бір шолып қою қарақасын сәл көтере асхат өмірәліұлы деген кім деп сұрағанда садуақас пен арман істеген адамым мен дегендей бір уақытта қолдарын жоғары көтеріп бәрін дүкілдіргені қызды одан бетер қызартты есік жанында отырған жас жігіт қаласаң сен үшін асхат бола салайын деп басын ізетпен иіп қасындағы орындықты нұсқады ей ақымақ не болды сонша қызға көз сүзіп қалжыңдасатын уақытты тапқан екенсің деп жегіп тастады да бойжеткенге бұрылды келе ғой қызым асхат ағаңмен боламын сен дианасың ғой иә деп бас изеді тергеушінің жанындағы орындыққа жайғасып жатып асхат біраз уақыт күте тұруын өтініп қабақшытқан шытқан күйі қағазға шұқшиып тоқтаған жерден жазуын жалғастырды қыз айналасына көз тастап зерделей отырып байқағаны тергеушілер де кітап екен асхаттың кітап сөресінде әлемді классик жазушыларының соның ішінде шытырман оқиғаға қалам тартқан агатта кристи мен Эдгар Поның шерлок холмс туралы артур канан дойлдың жазған барлық томдары қаз қатар тізілген үстел үстінде бетін бері қаратылып ағылшын қаламгерінің алтын қоңыз жинағы ашық күйде жатыр келген бетінен шатаспайын деген болуы керек сары мұқабалы кітапта бейнеленген алтын қоңыз тірі жәнді құсап дәл қазір қозғалып жүріп әсер қалдырады жаңағы қалжыңдасып езуі жиылмаған сөшең жігіттер де салмақты кейіпте қағазға көміліп отыруы бөлмешіне қайтадан жымжырт тыныштық орнатқан асхат жазуын аяқтап саусақтарын айқастыра жауап алуға ыңғайланып отырды диана марқұммен қатынасыңыз қандай еді қарындасы оның сізге үйленуге ұсыныс айтпақ болған дейді бұл жайында білетін бе едіңіз жоқ білмедім абдырап біраз үнсіз қалды марлен екеуміз бір бірімізді ұнаттық бірақ үйленуге ұсыныс жасайды деп күтпеген едім жарайды ол жағы түсінікті ғазиз деген кім соны айтыңызшы жігіттің атын естігенде қыздың түрі лезде өзгеріп сала берді бұнда бір сыр бар деген оймен тергеуші ғазиз туралы түгел баяндап беруін сұрады қалай танысып едіңіздер араларыңызда сезім болды ма диана сол бір кештегі оқиғаны еске алып әрбір сәтін көз алдынан өткерді сол күні жұмыстан кештете шыққан еді кеңсе мен арасында екі үш аялдама ғана болғандықтан таза ауамен тыныстап жаяу қайтты кенет көше қиылысында бір топ адам әлдекімге жабылып жатқанын көріп қалады шамасы келмейтінін біле тұра көмекке ұмтылмасы бар не істеп жатырсыздар бұларыңыз не деген сөздің өзін тұтығып әрең айтты не жатқанымызды көрмейсің бе араласпа жіберіңіздер оны әйтпесе милиция шақырамын деп айғай салды көзі қысық біреу сені ма деп алға ұмтыла бергенде қасындағы жасы үлкендеуі тоқтатты сөмкесінен телефонды алып жүз екі теріп жатқан сәтте жігіттердің біреуі қыздың қолын қағып жіберді де ұялы телефоны асфальтқа тие салысымен күл паршасы шықты Қызау ау жөніммен жүрмей неге келігесің мына сілімтік бізге ақша қарыз біз қайдағы бір көше бұзақылар емеспіз өз ісімізді істеп жүрміз жарайды жігіттер қайтайық осы да жетер бәрібір бізден қашып құтыла деп үлкені теріс бұрылып кетіп еді қалғаны да соңынан ілесті диана бірден жедел жәрдем шақырып жігітті ауруханаға жеткізді іш құрылысына аздап зақым келгені болмаса жарақаты аса ауыр емес бір апта күтінсе айығып кетеді дегенді естіп көңілі орнына түсті жағдайыңыз жақсы ма деп сұрады қыз палатаға кірген бойда жақсымын құтқарушым періште болған соң өледі ғой дейсіз бе періште иә нақ өзі Қазірде қасымда тұр жағдайыңыз оңалған сияқты ғой мен кетейін деп асығыс есікке қарай беттей беріп еді жігіт қолынан ұстап қалды тоқтаңыз неге сонша асығасыз нөміріңізді қалдырыңыз сізге қарыздармын ғой ең болмағанда соның бір бөлігін қайтарайын есіңізде болса бұзақылар телефонымды сындырып тастаған ендеше жаңадан ялы телефон сатып алып берейін қайда жұмыс істейсіз мекен қандай қажет емес менің орнымда кез келген адам солай істер еді жігіт ендігі кезекте кеудесін көтеріп отырды да байыпты үнмен сөйлей бастады шынымен солай ойлайсыз ба сізге дейін қаншама ер адамдар тіпті спортшыларға дейін өтті көре тұра көрмегендей сынай танытты бәрі бәледен аулақ деген шығар қызды бастан аяқ көзбен шолып ал сіз нәзіктіңізге қарамай мені арашалап алдыңыз алайда келесі жолы бұндай істерге араласпаңыз менің кесірімнен жапа шегіп қалсаңыз өз өзімді ешқашан кешіре алмас едім бекер құтқардың дегеніңіз бе әлгі адамдар кімдер бұндай адамдармен байланысатындай сіз өзіңіз бәлкім иә не айтпақсыз мені қылмыс әлеміне қатысы бар біреу деп ойлап қалдыңыз ба деп миығынан күлді жоқ менен қорықпай ақ қойыңыз не үшін аңдып жүргенін бірақ білмегеніңіз абзал сіздің де мен туралы еш нәрсе білмей ақ қойғаныңыз абзал деп бекеш палатадан шығып бара жатқанда ғазиз тағы да үн қатты құтқарушымның атын білуге құқығым жоқ қандай қатал жансыз диана деп дауыстады қыз есікті жауып жатып арада бір апта өткеннен кейін сіңілісін ауруханаға апарамын деп әлгі жігітке тағы кесіп қалған ақ халат өзіне жарасады екен бетінің көгергені қайтып қара шашын бір жаққа қайыра таранған келбеті сымбат деді. дәліздің арғы жағынан қызды танып жұмысын тастай сала бері беттеген амандық саулық сұрасқан соң сонша таң қалдың ғой дәрігер екенім сірә ойыңа да кіріп шықпаған шығар деп жымиды содан бері ғазиз диананың артынан бір елі қалмай қолдан кездесулер ұйымдастырып күнде құшақ құшақ гүлдер жіберіп қызды әбден мезеткен. еткен дос болсақ жетіп жатыр деген күннің өзінде марлен мен төбелесіп тыңғаны тағы бар ол жағдай былай болған жол бойында кезігіп қалған соң ғазиз бен диана дәмханаға кіріп түстенген еді көлікпен үйіне қайтып бара жатқан марлен екеуін бірге көріп қалып арты үлкен жанжалға ұласады сіз ғазиз адам өлтіре алады деп ойлайсыз ба білмеймін сонда сіз марленді өлтірген ғазиз болуы мүмкін дейсіз бе ол жағын анықтай жатармыз адамның сырт келбетіне алданбаған дұрыс ішінде ит төліп жатқан шығар оны біз білмейміз ғой эгар по бір әңгімесінде былай деп жазған кейде қылмыскерлердің мінсіздігіне қарап қылмысқа баруы мүмкін емес деп ойлайсың ал тек менің болжамым мен аяқтарды іздеп табамын диана пәтерінің есігіне кілтін сала берген сәтте артынан ғазиздің дауысы естілді диана сіз бұнда не істеп жүрсіз марленнің қайтыс болғанын естіп келдім қиналып жүрген шығарсың дос қуанышпен қоса қайғыға да ортақтасып жұбату керек деген оймен ғазиз сізді милиция қызметкерлері іздеп жүр кеше кешке қайда болдыңыз іздеуі түсінікті жағдай ғой сонда сіз оны жо жоғатай көрме мен оны өлтірген жоқпын кенет қасында тұрған есік сықырлап ашылып сыртқа ала добын құшақтаған боз бала шықты жүзіндегі үрей мен таңғалысына қарағанда түгел естіген сияқты ғазиз тілін тістеп бала төмен түсіп кеткенше үнсіз тұрған сәтті пайдаланып үлгерген диана пәтерге кіріп лезде есікке іштен ілмек салып алады диана тоқташы шынымен мені адам өлтіре алады деп ойлайсың ба сенің көзіңе сонша қадірсіз адамгершіліктен жұрдай боп көрінгенім бе алғаш кездескен күннен қатаң жазалап келесің үнемі қашып жүргенім тыңдашы егер полицияға өз еркіммен барып кәнсіздігімді дәлелдеп шықсам диана диана деймін қап деп жұдырығымен қабырғаны бір соқты бірақ қолының қанап ауырғанын да сезбегендей көктем күнінде қыздың бірде жылшырай таңтып, лезде қайта суып кетуі жүрегін тілімдеп тастаса да ары қарай жалынып жалбарынып тұруды арсана. санады ғазиз ануарбеков марқұм марлен байбосыновпен қандай арақатынаста болдыңыздар деді асхат үстелге құжаттарды қойып жатып онша жақсы деп айта алмаймын алайда мен оны өлтірген жоқпын қылмыскерлердің бәрі алғашында кінәсізбін дейді сонда сіз мені қылмыскер санап тұрсыз ба деді ызалана сабаңа түс сабазым біздің қолда айғақтар бар қандай айғақтарды айтасыз осылардың өтірік білмеген сыңай тантатына шамыма тиет деп асхат видео етіп жазбадан түсірілген суреттерді алдына тастады енді не дейсің бой тұрғы, түр сипаты да дәл сенкіндей. егізің жоқ шығар соншалық мен емес деп жалтаратындай жоқ бұл мен емеспін жала бәрі жала мен ол уақытта қалада болған жоқпын поызға билет алғаның рас бірақ оған отырмадың біз бәрін тексердік неге отырмадың поезға? жауап бергің келмесе мен а айтайын бұның бәрін қылмысыңды жасыру үшін әдейі істедің жоқ олай емес мен ешкімді өлтірген жоқпын ендеше қайда болдың жалтармай шыныңды айт әне көрдің бе аузыңа сөз түспей отыр ақталуға өз еркіңмен мойында қылмысыңды мен ешкімді де өлтірген жоқпын дедім ой. ах сені ма көрсетем саған сұмырай тергеуші бұдан артық сөз айтқыза алмасын түсініп есік сыртында тұрған милиционерге дауыстап ғазизді уақытша ұстау изоляторына апаруды бұйырды көкжиектен асып көтерлі күн сәулесі қапастағы терезеден орлана кіріп айналасын түгел нұрландырды тек жан дүниесінде әлі де сол қайғының қараңғылығында қалып қойғандай көзі іленгеніне бір сағат өтер өтпестен камераның темірін тарсылдатып оятып алды қараса есік ашылып ішке тергеуші кіріп келеді екен сен боссың қалайша кеше тымырайып отырмай бар шындықты ашып айтқаныңда су камерада түнемес едің. қалай анықтадыңыздар тексерісті вокзалдың бақылау камераларынан бастады. поезд жүргелі тұрғанда телефонмен біреу хабарласқан соң сен бірден ойыннан айнып қайтып кеттің оны кешеде білгенбіз соңғы тексеріске тоқталайық сен отырып кеткен такси дәл марленнің үйінің жанынан тоқтаған тек көліктен түскен сен емес киім киімі саған ұқсайтын басқа адам екеніне бірер сағат бұрын ғана көзіміз жетті орта жолдан түсіп екі көше жаяу жүргеніңнен қара түсті фольксваген пассадқа отырғаныңа дейін түгел көрдік машина иесі фархат алимов бұрын сотты болған қылмыстық топтың бастығы марленді өлтірмедің делік дегенмен әлгі адаммен неге кестің. онымен қандай байланысың бар тұра тұрыңыз сонда біреу жасаған қылмысын менің мойныма ілмек болғаны солай сияқты сонымен қойған сұрағыма жауап бересің бе жоқ па жаңа ғана мені босататындарыңызды айтқансыздар ал сіз тергеуді әлі де қояр емессіз жауап бер қарызға ақша соны қайтардым сұрап болсаңыз мен кеттім Сөзімнің рас өтірігін тексеремін сен әлі де күдіктілердің қатарындасың біліп қой әр басқан қадамыңды аңдып отырамын жақсылықты түсінбейтін оңбаған деді асхат естілер естілмес Ашу кернеген тергеушінің көңілі күні бойы бір жадырамай қойғаны шырылдап тыным бермеген телефонына келіп түскен қоңырауды екі рет өшіріп тастап үшінші ретінде тұтқаны амалсыздан көтерді сөйлесуден қашқаны марқұмның қарындасы еді не айтатынын алдын ала болжап білген асхат күдіктіні босатып жіберу себебін байыппен түсіндіріп бағады онысынан түк шықпаған соң амалсыз қарсы тарапты тыңдауына тура келген тағылған айыптарды шешіп оны босатып жібергендерін қайдан естіп білгенін сұрауға асхаттың шамасы да зауқы да жоқ жеті қараңғы түнде қаланы аралап қатты шаршаған еді ағасын өлтірген ғазиз екеніне сенімді камила болса берген уәдеңізде тұрмадыңыз деп тергеушіні айыптап қулығын асырған дәрігер жігіт осының бәрін алдын ала ұйымдастырып қойған деп алған бетінен қайтар емес аққу шортан һәм шаяндай қайсысы өз көзқарасын дәлелдеп әлек қалай түсінбейсіз ғазиз ол уақытта қаланың екінші шетінде болған ол сіз ойлағаннан да ақылдырақ ақыры тергеу жүргізе алмайды екенсіз мен өзім қылмысына дәлел іздеп табамын телефоннан лезде үзік үзік дыңылдап дыбыс шықты таз ашуын тырнаумен алады дегендей жұмысқа қатысы жоқ әңгіме айтып күліп отырған жас жігіттерге айғай салады жұмыс жасауға мүмкіндік бересіңдер ме жоқ па Ағау, енді қазір түскі ас уақыты ғой деді қазақшаға жетік орыс жігіт қиыла қарап қай түріңмен жетісіп отырсың ашылмаған екі қылмыс тұр мойныңда байғұс ел ұрланған мүлкін зарлап күнде келеді ал сенің отырсың мынау көрер едім өзіңді солай тонап кетсе түннің ортасы қыстың аязы болса да тергеуші жұмысын мінсіз атқаруы керек жұмыстарыңды істеңдер қолын шошайтып ұрсып отырған кезде мұрат кіріп келді сен ақ жастарға ұрысып жүреді екенсің деді мұрат басын шайқап істесін білсін деймін бұлар болса айтатындары қызбен қыдыру жайы солай жұмыс істесе ғой шіркін деп орындыққа жантайы көзін жұмып қолына қалам ұстаған күйі қалып кетіпті жұмыстан кештете шыққанына қарамастан диана құрбысының халін білмек болып үйіне келе жатыр ағасы өлгеннен бері камилла тұйықталып ешкіммен араласпай қоңырауларына жауап бермейтін болды екі ретінде де барғанда үйінде жоқ еді бәлкім осы жолы тілдесуге мүмкіндік туар деген үмітте Камилла сыртқы есікті ашық қалдырыпты құрбысының атын атап шақырғанымен ешкім жауап берген жоқ есесіне ас үйден адамның әлсіз ыңырсып қиналған дауысы шығатындай қыздың жүрегі жирек соғып бойын билеген қорқыныштан аяғы жүргізбей он шақты қадам жер барған сайын алыстап барады жол бойында аққан қанды көргенде барып бар пәрменмен алға қарай ұмтылды көз алдындағы көріністен айнала түгел тұманданып құлағы шыңылдап кетті еден қызылала қан ал үстел жанда құрбысының денесі жатыр ішіне сұғылған пышақ жарақатынан көп қан жоғалтқан бойжеткен диананың аш қайта иіс жинап көзін ашты Камилла бұны істеген кім кішкене шыдай тұр қазір жедел жәрдем шақырамын қалта телефонын алып жедел жәрдем қызметкерлеріне мекен жайды айтып жағдайды баяндаған соң қайта құрбысына бұрылып мойынна оралған шафпен қанды тоқтатуға тырысты жараланған адамға алғашқы көмек көрсетпек түгілі бұрын соңды көрген деймес емес Камила оқтын оқтын есін жиып үзіп үзіп бір сөздерді айта әбігерленді диана диана естемісің? ханышер сөйлеуге тұрспа? Күшінді сарқыма ханышер әлі үйде осы қатерлі сөздерді естігенде қыздың бойы тоқ жүріп өткендей селгетті ағамды өлтірген ғази деп жаралы қыздың айтуы үмімекен, екен диананың тізесіне қойған қолы сылқ етіп жерге түсті аяқ дыбысы барған сайын қатты шығып су көздер ызғар боп арқасын қарып өткендей болады ерік жігерін жинап артына бұрылса босағада ғазиз тұр екен түрі сондай сұсты көзі қанталап қараған қарасы тірі жанның зәресін ұшырардай қолындағы пышақтан әлі де қан тамшылап тұр бұрын соңды өлім алдындағы қорқынышты сезініп көрмеген бойжеткен қашуға да айғайлап көмек шақыруға да дәрмен таба алмаған ғазиз қасына жақындай беріп еді қыз орнынан ұшып тұрды да екі үш қадам кері шегінді диана бәрі сен ойлағандай емес сен маған сенуге тиіссің тыңдашы қыз жауап беруге тілі күрмеленіп үрей толған көздерімен қарап тұрып қалды мен ешкімді де өлтірген жоқпын жаныма жақын екі адамның қаны сенің мойныңда марленді өлтірген жоқпын естіп тұрсың ба өлтірген жоқпын түсінікті ме сен көзің көрген нәрсеге ғана сенесің мына екеуінің қандай суайт болғанын марлен мен камилла жайлы былай айтушы болма жігітің таза айт болатын сөзін қайталап зорлана жымиды ол сыртыңнан қанша қызбен жүргенін санасаң сан жетпейді сені сүйді деймісің сезім дегеннің не екенін білмейді ондай адамдар хатшысымен құшақтасып отырғанын талай рет көрдім тек жүрегіне жара салмайын деп айтпадым бір ескертумен ғана шектелдім бірақ ол еш нәрсені түсінбеді қадіріне жетпеді кісі өлтіріп сен жеттің бе сонда бекер қылмысқа бардың марленнің ұсынысын қабыл деп ойладың ба жоқ мен сол кеште бар жайып салғым келген үш сағат бойы мейрамханада отырдым күттім бірақ ол келмеді себебі өліктер жүрмейді емес пе жанары жасқа толды шын айтып тұрсың ба енді ол сезімнен ізде қалмады оған себеп мына өзің деді дауысы қалтырап қалай өкініш өзегіңді өртеп бара айтшы кәмилланы неге өлтірдің мен ешкімді өлтірген жоқпын қолымдағы пышақ қанға малынып тұр ал ас үйде құрбымның жансыз денесі жатыр соны көре тұра сөзіңе қалай сенемін жоқ маған сенуге тиіссің деп жақындай беріп еді қолындағы пышақ жерге түсіп кетті сені қорғау үшін қылмысқа бардым ол есінен адасқан сен келмей тұрғанда не айтқанын білмейсің жетер тыңдағым келмейді тарт қолыңды деп үйден жүгіріп шықты қараңғылық басқан қаланың тыныштығын қашырып есіктен шыға сала көмектесіңдер деп айғайлады қырсыққанда жақын маңда тірі жан жоқ пәтерлерден сансыз сәулелер жарқырап тұрса дағы бірі көмекке келе алмас келгеннің өзінде де олар жетіп үлгергенше жемтігін қуған қасқырдай қаншер қуып жеткен бойда бауыздап өлтіретіні анық құдай берген екі аяғынан басқа тірі жанға сенім арта алмасын түсінгенде нәзік талдырмаш денесіне тылсымнан күш алда алды артына қарамай зымырай жөнелді ол қазір кеудесіне сыймай соққан жүрегінің дүрсілін ғана естіп келеді құрбысының қансырап жатқан бейнесі мен қаншердің қанталаған отты жанары көз алдынан кетер емес артына бұрылып қарауға жүрегі дауаламады бірақ оның ілесіп келе жатқан бойындағы күші сарқылып барған сайын жүрісі баяулап бара жатыр еркіне бағынудан қалған аяқтарына қиыршық тастар батып суықтан жансыздана бастағанда ғана пәтерден жалаң аяқ жүгіріп шыққаны есіне түскендей оны елейтін шама бар ма сәл ақ шыдаса жолға шығып көмек қолын созар адамдарға да кезігемін деген ойдан үміті оты қайта тұтанды он шақты қадам жерде тұрған көше шамдары дәл бір қалың қараңғылықтан алып шығар жарық күннің нұрлы сәулесіндей көрінді оған жетім ау деген шақта суық қол білегінен шап беріп ұстап алды диана бүгін сен мені тыңдайсың ешқайда қашып құтыла алмайсың өтіп бара жатқан адамдарға сыр білдіретін болсаң сол сәтте жаныңды жаһаннамға жіберемін түсіндің бе бұлардың қасынан өтіп бара жатқан кәрі қарияның бәрі дұрыс па деген сұрағына қыз амалсыздан үнсіз бас изеген құлаққаппен музыка тыңдап жүріп бара жатқан ер адам күдіктене қарағанымен От отбасылы адамдардың жан жалы санап араласпауды жөн көрген шығар міне осылай дұрыс енді көлікке отыр деп қызды күштеп отырғызды қайда барамыз сөйлеме бүгін саған тыңдау ғана рұқсат көлік зымырап қала шетіне бет алды бүгін жұмыстан ертерек қайтып ертерек жатып демалмақ болған мұраттың тәтті ұйқысын бөліп телефоны шырылдап маза бермеді хабарласып жатқан түнгі кезекшіліктегі садуа қасет. алмайын деп қанша бекінсе де дәті бармай көп күттірмей ақ алло тыңдап тұрмын деді телефонды құлағына апарып мұрат ахметұлы мына жақта диана Байдылда деген қыз асхат өмірәліұлын сұрап жатыр қолы үстіндегі көйлегі қызыл алаған не болғанын жартып айтқан жоқ келіп сөйлессеңіз қайтет. асхаттың өзі қайда әлгі марқұм жігіттің қарындасы бар емес пе соған біреу қастандық жасапты жарты сағат бұрын шұғыл сол жаққа кеткен жарайды мен келгенше қызды қайда жібермей ұстап отырыңдар деп ұйқылы ояу күртешесін қолына алып амалсыздан есікке беттеді кабинетке кірсе диана орындықта тізесін құшақтап ақырын бір нәрсені сыбырлап қайталап отыр болған жағдайларға сенер сенбесін білмей есеңгіреп қалған қыз алғашында тергеушінің қасына келгенін байқамады ал не жағдай болды деді қыздың қасындағы үстелге сүйеніп тергеуші аға қайда мен де тергеушімін маған айта берсеңіз болады асхат Камила байбосынованың үйіне кетті оған біреу қастандық жасапты оны сіз өлтірмек болдыңыз ба үстіңіздегі қан құрбыңызды кіме? иә соның қаны бірақ оны мен емес ғазиз өлтірді ол қазір қайда өлді деді өз сөзінен өзі шошынғандай толықтырып болған оқиғаны түгелдей баяндаңыз түкке түсінсем бұйырмасын өш алу мақсатында оны өлтіріп тастадыңыз ба сонда су су беріңізші тергеуші қыздың психологиялық ауыр соққы әлі де ес жия отырғанын түсінді уақыттан да ұтылмау керек бұндай жағдайда әр минут маңызды қылмыскер қашып кетуі не адам жаны қыл үстінде тұруы мүмкін деген оймен жүгіріп стаканға су құйып әкелді де сұрауын жалғастырды терең тыныс алып есіңізді жинауға тырысыңыз қане міне осылай енді жауап беріңіз ғазиз қазір Көбірден секіріп кетті оны тоқтата алмадым өз өзіне қол жұмсауына не себеп болды бәрін басынан бастап түгелдей баяндап шығыңыз құрбымның үйіне барғанда сұмдық жайтқа куә болдым ғазиз камилланы пышақтап ас үйде қансыраған күйде тастап кетіпті не себепті қашып кетпей пәтерден шықпай жүргенін білмеймін әйтеуір артыма бұрылып қарағанда босағада тұрды сосын сосын ол мені күштеп көлікке отырғызып алып кетті өксігін баса алмай тұтығып қалды да стакандағы судан тағы бір ұрттап сөзін жалғастырды қала сыртындағы көпірге бардық біраз сөзге керісіп қалғанбыз ол мені өлтіретін шығар деп ойлағамын, сөзін аяқтамай жатып егіліп жылап жіберді аға бүкіл өмірім көз алдымнан зулап өткендей болды қалай қорыққанымды білсеңіз ғой сабыр сақтаңыз бастысы аман қалдыңыз диана ол сізге не деді мен ешкімді өлтірген жоқпын деді алайда құрбым ақтық сөзінде ағамды өлтірген ғазиз деген болатын. Кімге сенерімді білмеймін тағы да не айтты есіңізге түсіріңіз әрбір деталь маңызды мені құтқарғанын айтты алайда еш нәрсе түсіндірген жоқ сосын өмірден қатты түңілгенін айтып көз алдымда көпірден секіріп кетті көлікке отырып дереу осы жерге жеттім нақты қай жерден секіргенін айта аласыз ба мәйітін іздеп табуымыз керек иә айталатын сияқтымын мұрат дереу милиция қызметкерлерін оқиға орнына жіберді де асхатпен телефон арқылы хабар алмасты камилла ауыр жағдайда реанимацияға жеткізіліпті көп қан жоғалтқаны болмаса пышақ өмірлік маңызды ағзағаларға тимеген дейді дәрігерлер құрбысының тірі екенін ести сала диана мұратпен бірге ауруханаға жол тартты диана үшін сол бір уақыт жылдай өтіп сағат тілінің қозғалысы құрбысының өмір мен өлім арасындағы арпалысын тықылдаған дыбысы жүрек соғысындай беймаза күй кештіріп сары уайымның жетегінде ергізгені сананы сан ойлар торлаған мен, тірі адамды өлімге кім қисын үміт үзбеуге тырыстық сол үміттің нәзік жібі үзілуге шақ қалған сәтте медбике қыз ота сәтті аяқталғанын жеткізді науқасқа тыныштық керек деген соң Камилланы көрместен екеуі қайтадан кері қайтқан еді орта жолда мұраттың телефоны тағы шырылдап кезекті қоңырау шалынғанын білдірді иә асхат тыңдап тұрмын не дейсің өз құлағыма өзім сене алмай тұрмын деді артқы орындықта терезеге телміріп қарап отырған қызға айнадан көз тастап түсіндім қазір келеміз қыздың үрейін қашырмайын деп тіс жармағанымен жағдай басқаша сипат алғаны белгілі еді асхат бөлімшеге орта жастағы ер адам келіп марлен байбосыновты өлтіргенмен деп қылмысты мойнына алғанын айтты тексерсе бұрын сотты болған кәсіби адам өлтіруші екен бір таңғыларлығы марқұмды тапсырыспен өлтіртіп қомақты қаржыны берген жігіттің ғашығы диана көрінеді кеше қорғаушысы сөйлеуден бас тартқанымен тергеуден бүгін қаша алмады көк сырмен боялған тар бөлмеде жалғыз айна мен үстел орындықтардан басқа нәрсе жоқ Қолының кісен шешілген соң қыз сылқ етіп орындыққа отыра кетті бұрын азап дегенді білмейтін соңғы бір аптада басынан не өтпеді бір түннің ішінде шаша ғарып, түрмеге мәңгілік қамалатын болдым ау деген үрейлі ойдан жынданып кетуге аз қалғандай Дондығып сіпеткен кеткен екі көзін жұмып бір сәт қараңғылық тірі жанды көрсетпегенін қалаған еді диана байтылда, сіз қандық ол қылмыскер жалдап марлен байбосыновты өлтіруге тапсырыс бергеніңізді мойындайсыз ба деген тергеушінің даусынан дір ете түсті жоқ мен ешкімді өлтірткен жоқпын өлтірткен жоқпын асхат қыздың алдына әлдекімнің суретін қойды мына кісіні танисыз ба жоқ бірінші рет көріп тұрмын бұл марлен байбосыновты өлтірген адам шора қараман деген лақап атпен танымал қылмыскер сізге мойындаудан басқа жол жоқ бізде заттай айғақтар жеткілікті сегіз қарашада кешкі сағат тоғызда яғни қылмыс болардан бір сағат бұрын ол сізге хабарласып адрес бойынша келгенін айтады тексере келе шынымен аталған номер бойынша телефоныңызға қоңырау түскенін анықтадық иә біреу хабарласқан бірақ еш нәрсе айтқан жоқ баланың сөзін сөйлемеңіз ал әлеуметтік желі арқылы жазылған хабарламаларға не дейсіз міне оқып берейін келіскен уақытта сол жерде бол кешікпе мына суреттегідей киім сатып ал милиция оны өлтірген ғазиз деп ойлауы керек келген таксиге мініп мен берген адрес бойынша барасың көшедегі камераларға тіке қарама істі орында біткен соң ақшаңның жартысын беремін деп жазғансыз енді қалай ақталмақсыз жоқ мен олай ешкімге жазған жоқпын дегі парақшамды біреу бұзып тастаған болатын бұның бәрі өтірік деп қолымен бетін басып жылат. адвокаты қанша сабырға шақыруға тырысса да құлақ асар емес мына сенің айтқандырыңның бәрі шылғи өтір. заңнан қашып құтыла алмайсың шора қараман сені танып отыр бәлкім шындықты біліп қойған үшін ғазизді де өлтірткен шығарсың суды белшеден кешіп іздесек те ешқандай мәйітті таппадық қайда көмдің оны кім көмектесті саған айт деймін біреуі аздай енді екі адамның қанын бірдей мойныма жүктеп өмір бойына қаматпақсыздар ма бұларыңыз барып тұрған әділетсіздік қой бір қылмысқа барған адам өмір бойына солай күнелтеді деп айып береді екенсіздер ал мен мүлде кінәсізбін ғой аға кінәсізбін көз алдындағы заттар бұлдырап есінен танып қалды мұраттың өтінішімен кешқұрым тергеу бөлмесіне марқұмның қарындасы асхат пен адвокатын ертіп диана да шора қараман да түгелдей жиналды мұрат отырғандарды көзбен бір шолып өтті де сөзін кінәлінің атын атаумен бастады бірден эх дүниеде не болмайды десеңші кезінде таққа таласып ет жақындар бір бірін өлтіретін бүгінде сезімнің құлына айналғандар өзінде, өзгені де құрбан етуге дайын көп күттірмей қылмыскердің атын атайын ол Камила байбосынова деген сөзін естігенде де қызымыз бақпастан түк түсінбегендей таңдана қарады ағалы қарындастар дүние мүліктен басқа неге таласуы мүмкін дейсіздер бұл жағдайда қаны бөлек бірақ бір отбасында тәрбиеленген жастардың сезімі мен қызғанышы себеп болып отыр Камила өзінің асыранды ағасын жақсы көрген не деп тұрсыз есіңізден ауысқаннан саумысыз деп Камила орыннан атып тұрып тергеушінің жағынан салып қалмақ болып ұмтыла бергенде садуақас ұстап қалды асхаттан бастап отырғандар түгелдей жындының сандырағын естіп тұрғандай марқұмның қарындасына тіл тигіздің деп мұратқа жек көрінішпен қарап хабардың ақылға қонымсыз деп тапқанымен таңданыстары басым түсіп айыпты теріске шығаруға бар екендерін айтып үн қоспады ешкім сөзімді бөлмеңіз тергеуші қалың қабағын түйіп отыруды бұйырды жалғастырайын құрбысын жақсы көріп қалғанын естігеннен кейін біраз шамданып қалғанымен қызқұмар ағасы көп ұзамай оны тастап кететін шығар деп сабырға келедіміз. алайда ағасына сезімін білдіргенде ол ашуланып дианаға арнап сатып алған жүзікті көрсетіп үйленуге ұсыныс жасайын деп жатқанын айтады қызғаныштан өртенген Камила қылмысқа бел буған темір торға кім отырғысы келеді дейсің заңнан қашып құтылу үшін әр, өш алу мақсатында шора қараман деген түр тұлғасы ғазизға ұқсайтын түрмеден төрт бес ай бұрын осып шыққанкісі жоспары іске аспай қалған жағдайда яғни қылмыстық ғазизға жаба алмаса келесі кезекте тізімге құрбысын жайғастырғанды. Ақша беріп жалдаған қанішер келісімде жоқ әрекетке барып марқұмның әмиянындағы қомақты қаржына жымқырып кетеді Камила басты күдікті ретінде ғазизді нұсқамаса полиция бұны алғашында қасақана адам өлтіру емес ұрлықшылардың әрекеті деп санайтын еді қамаудан кейін неге босатып жібердіңіздер деп шамдануы да содан келесі оқиғаға тоқталайық неге ғазиз Камилаға қастандық жасады қылмыскердің кім екенін баста ол білген себебі бір апта бұрын мына бикеш диананы қазақы салтпен алып қашуды болатын жігіттің жауабы ашуына тигені соншалық адам өліміне кінәлі деп көрсетуді мақсат етеді сөз арасында қыздың ағасына деген сезімі бар екенін байқаған ғазиз қарсы айғақтарды қолдан жасаған кім екенін бірден ұғады сол кеште екеуінің араларында біраз ұрыс керіс болып нәтижесінде өш алуды көксеген қыз құрбысына қатысты айғақтар дайындап қойғанын айтып не сен не сенің сүйгенің деп таңдау жасауды бұйырады солай ма қызға сұрау тастады санаға сыймайды ғой мынауым деді асхат басын шайқап мұрат ешкімнің сөзін елеместен сөзін ары қарай жалғап әкетті шешінген судан тайынбас деген тәмсіл сөзге сүйеніп ғазиздің көзінше шораға хабарласып диананың бұйрығымен өлтіргенін тиісті органдарға барып хабарлайтын болса алдындағы ақшаның сомасын төрт есе ұлғайтатынын айтқан осылайша қатерлі ойынға бекіген бойжеткен ақыры өзі құрбан бола жаздап өлім тырнағынан аман қалады сіз ештеңе дәлелдей алмайсыз сот алқасы бұндай бос сөздеріңізді тыңдап та жатпайды білемін байбосынова сол себепті тірі айғақ әкелдім деп есіктен басын шығарып айғайлады ғазиз кіре бер осы сәтте есік ашылып ішке ғазиз кіргенде отырғандар тірі өлікті көргендей жағаларын ұстап таңданыстарын жасырмады ал мұрат сөзін ары қарай іліп әкетті міне сотта сізге қарсы куәлік беретін адам дайын камила байбосынова барлықтарыңыз ғазизді өлді деп есептедіңіздер ал бұл жігіт ойлағандай ақымақ емес заң алдында жауап беруден қашып өз өлімін ойластырған суға жүзуден спорт шебері студенттер арасындағы республикалық жарыс жеңімпазы суға батып кетті дегенге кім сенеді өзенге жақын маңда қыстақтардағы әр үйді тінтіп жүріп тығылған жерінен іздеп таптым да бір бірімізден көмегімізді аямаймыз деп екі жақты келісім орнаттық маған түсініксіз болған біраз жайттардың бетін осылай аштым деп енді отырғандарға қарата айтты мен алғаш көрген кезде ақ осы қыздан күдіктендім бірақ мұрагерлік құқық өз атына жазылған болса басқа қандай себеп болуы мүмкін деп ойымнан біраз айнып қалғанмын марлен байбосынов өлген күннің ертеңінде осында келіп тергеуші асхат өмірәліұлымен тілдесіп шыққанында кезігіп қалғанбыз дәлізде бет орамалын түсіріп алған еді мен ізеттілікпен еңкейіп алып бердім сонда жүзін жақыннан көріп бетіне кәсіби грим жасап түні бойы көзілмей, жылап шыққан адам кейпіне енгенін түсіндім өтірік жылап ағасына жоқтау жырын айтуға бар актерлік шеберлігін салыпты сіздер ештеңені дәлелдей алмайсыздар қателесесің қарағым банк есепшотыңыздан қайғылы оқиғаға дейін екі күн бұрын 2000 доллар алынғанын ал ағаңыз қайтыс болған күннің ертеңінде тағы да дәл осындай сумма түсірілген және диананың сөзінің растығын тексеру үшін үйіңіздің маңындағы барлық компьютер жөндейтін орындарды аралап әлеуметтік желідегі парақшасын бұзған хакерді де степ таптым сотта сол жігіт те куәлік береді бұған қоса сіз қылмыскерге хабарласып жүрген нөмір сим картасы шора қараманның пәтерінен табылды міне осылай Камила байбосынова сіз қазақстан республикасының қылмыстық кодексінің 20 бабы бойынша сотталатын боласыз тергеу ісін адастырып кінәсіздерге жала жапқаныңыз үшін жауап бересіз адам сіз марленді адам санатына қосып отырсыз ба деді камилла ашы мысқылмен күліп адам сезімін бағаламайтындарды бұл санатқа қоспаңыз ол бәріне өзі кінәлі бала күннен оны жақсы көретінімді естігенде не дегенін білмейсіздер марлен жұмыстан кешқұрым келгенде төргі бөлмеде ішімдікке сылқия тойып алған қарындасын көріп әбігерге түсті бұның не қолындағы арақты алуға ұмтылып еді жо жоқ тиіспе деп камила стакан мен бөтелкені тыға қойды қойнына бермеймін менің жалғыздығымды бөлсетін осы ғана енді оны да алып алмақсың ба өзің тіпті удай ғой ішкеніңді қашан қоясың сен дианамен айырылысқан күні қоямын деді ақырын міңгірлеп не қалай дедің айтқанын естісе де санасына сыйдыра алмай қайталап сұрады қайтадан сол қызбен кездесуге бардың ба әлде хатшыңмен қыдырып қайттың ба қанша қызға көз салғанда маған мойын бұрып қарау қиын болды ма сұлулықтан кем де емеспін сен үшін не істемедім мен бірақ ешқашан не деп кеттің ақылыңнан алжасқаннан саумысың сен менің қарындасым емессің бе қарындас дейді ғой қарқылдап күлді де артынан еңкілдеп жылай бастады қандай ақымақсың өлердей сүйетін адамды байқамайсың елемейсің мүлде мен сені сүйемін ғой қалай түсінбейсің мастықтан сандырақтап тұрған шығар деп ашуын тежеп отырған марлен енді шынымен бар сөзі ақиқат екенін ұғынды ұғына отырып ер азамат болғанына қарамастан жылағы келіп тамағына өксік кептелген жайы бар бұл отбасының есігін аттағанда екеуі де есі кірген бала Камила атанасын ата анасын қызғанып жатсынатын алғашында ал америкадан қайтып оралғанда өзгеше қарай бастаған марлен Байқасадағы ойға кірген күдік бөлік өз аузынан есті үмілдебі. жынданып кететін шығармын деп бір сөзін қайталай берді сансаққа кеткен ойын тежей алмай орнынан атып тұрып бөлменің ішін кезе бастады енді қайтып қарындасы отырған жаққа көз салғысы келмегендей жерге кесіліп, ойдың терең шыңырауына батқан күйі орындыққа қайта отырды Камилланың дамастығы тарап еш шиған көрінеді абыршып жалтақтап қарай берді ағасына бөлмені бір сәт ауыр үнсіздік басты сәлден соң марлен байыпты дауыспен сені жарқылып алғаным аялы алақанына салып асырап жеткізген ата анама қиянат еткенім жақында дианаға үйленемін міне жүзікте сатып алып қойдым деп қалтасынан алтын жүзікті алып көрсетті жоқ сенгім келмейді сенгім келмейді жек көремін оны жалғыз бақытымды тартып алды одан қай жерім кем марлен айтшы сен өміріңде бір рет болсын маған бой жеткенге қарағандай қарап көрдің бе бұл сұрақ мүлде тығырыққа тіреп жігіттің ашуына тигені соншалық мәселені бір жола шешу үшін сұраған екенсің жауап берейін тіпті бөлік отбасында өссек те саған ешқашан дианаға қарағандай қарай алмас едім мына түріңмен мына мінезіңмен ешбір жігітке ұнай қоймассың сені жар еткенімше өлгенім артық емес пе деп қатты қатты айтып салды өзіне үкім кескенін сезбей оны өлтіргеніме еш өкінбеймін қайтадан сондай әрекетке еш ойланбастан барар едім намысымды аяққа таптағандарды еш қашан жазасыз қалдырмаймын тергеуші мырза тіліңізге абай болыңыз деп сізге де ескертемін түсінікті ме дегенмен мойындаңыздар сіздерді алдап соқтым осы күнге дейін итке сүйек тастағандай жалған айғақтарыма алданып жүрдіңіздер ғазиздің саусақ ізі бар қылмыс құралында жасап қойғанмын оның түкте қиындығы жоқ бар болғаны кәдімгі кеңселік жапсырмалы таспаны алып көлігінің есігінде қалған саусақ ізін пышаққа жабыстырдым егер соны ертерек жібергенде кінәсізді соттайтын едіңіздер деп дауыстап күлді диана ғазиздің артынан ілесе жүгіріп шықса дағы тілі күрмеуге келмей қиналды әбден махаббат азабынан қажыған жігіт сезім жолында намысын жықпай қыздың тоқта кетпеші деген жалынышты сөзіне осы күнге дейін сенсіз өмір сүрдім ары қарай да күн өтермін» деп артына қайрылмастан жүре берді ал менше сенсіз бір күн болсын тұралат дейсің бе деген сөзін естіп қана ғазиз артына бұрылды неге екені белгісіз жігіт құшағына алып маңдайынан сүйгенде тағы да үрей бойын билеп әкетті махаббат алдында қауқарсыз екенін мойындаған осы сәттен бастап бұл сезімді елемеуге тырысып бағар тек біле алмай кететін шығар ақ халатты абзал жаны тапсырыспен адам өлтіруші екенін фархат алимовтың нұсқауымен талай рет емделуші болып қолына түскен адамдарды дәрі егіп өлтіргені диана тұрмақ тірі жан білмейтін үлкен сыр махаббаттың құдіреті сонда ол жаманды жақсыға жақсыны наданға айналдырар күші жетерлік біраз жағдайын түзеп алған соң ғазиз қолындағы қанды жумақ ниетте игі іс тікелей бұйрық алып отырған бастығына ойынан шығатынын айтып еді бір топ фархаттың бағыныштыларының тепкісінен дәрігерлердің көмегіне өзі жүгінуіне тура келді дүниеден түңіліп жан арпаласын бастан кешкен жігіт сүйіктісінің жан сарайындағы арпалысты іштей сезгенімен бұл қылмыс әлемінен тірі шыға алмасын біледі әңгіменің соңы қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.